Алматыда көпшілікке арналған тағы бір үлкен алаң ашылды. Алатау ауданында салынған демалыс орны жұрттың серуен құратын сүйікті жеріне айналып та үлгерген. Себебі онда балаларды ойнатып қана қоймай, дене шынықтыруға да болады. Әкімдік өкілдерінің сөзінше, жаңа Алматыда халық сұрауымен болғаны емес, айтылған өзге уәделер де орындалып жатыр. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады. Алатау ауданы жұртына жауыр болған мәселенің бірі жол. Мысалы, биыл 10-нан астам көшесі жөнделіп жатқан тұрғындар инфрақұрылымға қатысты түйткілдің шешімін 7 жыл күткенін айтады. Сөздерінше, мұндағы кейбір аумақта кәр желісі тіптен болмаған. Ауыз судан тарғып, жаңбырда лай батпаққа батып, құрғақта шаңғаға қалып отырдық дейді. Пришел недобросовестный подрядчик. 7 жыл бұрын жауапсыз мердігер келіп, осы жердің бәрін қазып, жұмысын аяқсыз қалдырып кетті. Қала әкімі бұл мәселені назарына алып, енді ретке келіп жатыр. Жаңа мердігер қазір сапалы жұмыс істеуде. Нәтижесін өзімізде көріп жатырмыз. Жаңа кәрізбен су желісіне қосып, жолдар төсеп жатыр. Айта кетсек, жаңа мердігер су мен кәріз желісін жүргізіп, жолды да төсеп жатыр. Жұмыс маусымда басталған, қазір аяқталуға жақын. Мердігер ұйым өкілінің сөзінше, барлық тапсырма жоспарға сай орындалып келеді. На данный момент работает на 10 улицах. Қазір 10 көшеде қажетті кәріз су желісін жүргізу, асфальт төсеу жұмыстары жүріп жатыр. Үлкен күре жолдар ғана қалды. Жалпы жұмыстың 80% бітті. Бәрін қарашаның соңына қарай аяқтаймыз. Әкімдік өкілінің айтуынша, бүгінде мұндай жұмыстар Алатау ауданының басқа да жерлерінде іске асуда. Жоспарға сай орындалып жатыр дейді. Биыл шамамен 60-тан аса көшеге орташа жөндеу жасалып, жоқ жерге асфальт төселіп бітпек. Су және кәріз жүргеннен кейін жолдардың бәрі бұзылады. Одан кейін жаңағы тұрғындардың сұрайтын жол мәселесі. Енді өзіңіз көріп отқандай, қазір көп жерде жол қалпына келтірілді. Алатау бойынша 14-ші аумақта жөнделіп жатыр. Қарасуда, Шапағатта, Тамириста, Алғабаста жөнделіп жатыр. Шаңырақ бір мекен ықшам ауданында да жаңа жол құрылысы жүріп жатыр. Алғабаста да жаңа жол құрылысы жүріп жатыр. Алатауда инфрақұрылым желісін жүргізумен қатар аулаларды абаттандыру жоспары да орындалуда. Жаңа Алматыда жақында ғана ашылған үлкен алаң осы. Халық сұрауымен салынған бұл саябақта футбол мен баскетбол, сондай-ақ балалар ойын алаңы да бар. Тұрғындарға арнап салынған жаңа саябақта тек қана балалар ойнайтын алаң емес, осындай кез келген жастағы тұрғындарға арналған дене шынықтыратын түрлі құрылғылар қойылған екен. Енді бұл жердегі жергілікті тұрғындар, әсіресе зейнет жасындағы кісілер дәл осы жерге келіп буынын жібіте алады. Ақбұлақ пен Дарабоз шағын аудандарының тура ортасынан орын тапқан алаңның жалпы аумағы 6000 шаршы метр. Әкімдіктегілердің айтуынша, жоба былтыр қолға алынып, биыл ашылып отыр. Қазірдің өзінде маңдағы тұрғындардың кешкілік серуен құрып, күндіз қыдыратын сүйікті орнына айналып үлгерген екен. Оразай Нұртайұлы, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.